12 жасқа толған балаларға арналған. Бір мың тоғыз жүз қырық бірінші жылы Ақкүріштен тау тұрғызған дала академигі Ыбырай Жақаев 5 гектар егін алқабының әр гектарынан 43 центнерден өнім алса, өнім көрсеткіші 1942 жылы гектарына 82 центнерді құрады. Бұл жылы даңқты диқан Ким Мансам 20 гектар күріштің әр гектарынан 160 центнер өнім жинап, алғашқы рекордты жасаған еді. Осындай жетістік сырын барша диқанның игілігіне айналдыру үшін ауданда 2 айлық күрішшілер оқу ұйымдастырылды. Онда Шиелі аудандық жер бөлімінің бас агрономы Әнес Алтынбеков, Ким Мансам және Ыбырай Жақаев сабақ берді. Бұл кейін 70-ші жылдар ұйымдастырылған Жақаевшылар мектебі деп аталатын күрішшілердің республикалық озат тәжірибе мектебінің бастауы болды. Қостихан 1944 жылы алғашқы үкіметтік марапаттарын Еңбек Қызыл Ту орденін алды. Қазақстанға көшірілген 142 кәсіпорынның 11-і Қызылорда қаласында орналастырылды. Олардың қатарында 2 паровоз жөндеу шеберханасы, 3 консерві зауыты, электрожабдықтар, механикалық зауыттар болды. Облыстағы бірқатар кәсіпорындарға облыстық атқару комитетінің шешімі бойынша соғыс қару-жарақтарын дайындау тапсырмалары белгіленді. Айталық облыстық кәсіпшілік кеңесінің артельдері мен шеберханаларына соғыс киім-кешектерін тігу тапсырылса, Қызылорда қазалы теміржол депосына мина және қол гранаталарын жасау міндеттелді. Мемлекеттік қорғаныс комитетінің қаулысына сай Жосалы механикалық зауыты 82 мм-лік шойын миналар жасайтын болды. 1942 жылғы 23 қаңтарда КСРО түсті металлургия министрлігінің бұйрығымен бұл зауытқа наурыз айында 10 мың мина дайындау тапсырылды. Бүкіл ұжымның қажырлы жұмысының арқасында сол жылдың сәуірінің өзінде мина шығару күніне 500 данаға жетті. Облыста бой көтерген үлкен-үлкен өндіріс ошақтары болды. Жайна тігін фабрикасы 3 ауысыммен жұмыс жасаған, 4000 адамды қамтыған жайна тігін фабрикасы жұмыс жасады. Кезінде барлық осы Қызылорда халқын тіптіна сыртқы халықтарды, сыртқы облыстардың халқын қамтамасыз етті киіммен. Осы жайна тігін фабрикасынан шыққан, тігіншілердің қолынан шыққан киімдер еліміздің түкпір-түкпіріне тарап жатты. Сондай ақ целлюлоза картон зауыт дейді, бір өзі комбинаттың жарты қала дейтін үлкен зауыт бүкіл қаланың тұрғындарын жұмыспен қамтамасыз етті. Облыстық ұйымдардың бастамасымен соғыс жылдарында төлдейтін әрбір 100 аналықтан 119 қоза, 79 бұзау, 78 құлын, 46 бота алынды. Барлық түлік бойынша мал саны артты. Облыс мал өсіруден, төлдейтін мал санын арттырудан, жемшөп қорын жасаудан бірнеше рет республикада алдыңғы орындарды жеңіп алды. Сондай ақ соғыстың алғашқы 3 жылында мемлекеттік және қорғаныс қорына мал өнімдері, мал терісі белгіленген межеден артық өткізілді. Облыс малшылары осындай жанқиярлық еңбектерімен КСРО мемлекеттік қорғаныс комитетінің ауыспалық қызыл туын жеңіп алды. Майдан үшін жасалған қамқорлықтың бірі Қызыл армия жауынгерлеріне жылы киімдер жинау жұмысы болды. Республиканың бүкіл еңбекшілері жылы киім жинауға атсалысып, көп жерлерде киім тігетін, пима басатын, терілейтін шеберханалар ұйымдастырылды. 1941 жылдың маусым айынан қазан айының 15-іне дейінгі мерзімде отан қорғау қорына облыс еңбеккерлері 2 миллион 449 мың сомның облигациясын, 916 мың сом ақша жинаған. Сондай ақ Қызылорда колхоз шартты танк колоннасын жасау қорына 16 271 сом қаржы аударған. 1942 жылы Сырдария ауданы 1-ші май колхозының бригадирі Құлашбай Баймағанбетов Қазақстан колхозшысы атты авиация құрамасын жасау қорына 325 мың сом аударған. Ал Қазалы Қызыл Ту колхозының төрағасы Қашақбай Пірімов 220 мың сом өткізген үшін Сталиннің алғыс хатымен марапатталды. Еңбекке жарамды адамдардың барлығы түгелдей дерлік соғысқа аттанып, тракторшылар, комбайншылар, машина трактор станциясы механизаторлары, егіншілер қатары сиреді. Техниканың соғысқа бейімделіп кетуіне байланысты колхоздарға жаңа механизмдер жетіспеді. Сондықтан сырттан келетін техника жоқ болған соң ішкі резервтер мен мүмкіндіктер қарастырыла бастады. Жұмысшы қолының жетіспеуі еңбек өнімділігін арттыру, жұмыс уақытын ұзартумен, норманы үнемі артық орындаумен, сонымен қатар өндіріске әйелдерді, жасөспірімдерді, қарттарды кеңінен
тарту есебінен толықтырыла берді. Осында қысылтайын шақта механизатор кадрларының құрамын нығайтуға баса көңіл бөлінді. Оған бұрынғы кадрлар тартылды. Қысқа мерзімді курстарда мамандарды даярлау жұмыстары қолға алынды. Соғыс басталған күннен 1941 жылдың 15-ші қарашасына дейін әйелдер қатарынан 761 механизатор даярланды. Ал жылдың 2-ші жартысында барлық курста колхоз басқармалары төрағалары тәжірибе алмасты. Су шаруашылығы үшін әйелдер қатарынан 301 адам дайындалды. Көп ұзамай қайта құру жұмыстары тиісті нәтижесін бере бастады. Облыстың жергілікті және кооперативтік өндірісі 1941 жылы майдан тапсырмаларын 130-150% етіп артығымен орындады. Соғыс жылдарында облыс аумағына көптеген ұлт өкілдері көшіп келе бастады. Басым көпшілігі күштеп көшірілген еді. Солардың қатарында дүние мүлкі тәркіленіп жер аударылған кулактар, халық жауы атанғандардың отбасылары, депортацияланған Кавказ халықтары, сондай-ақ майдан түбіндегі елді мекендерден көшірілген немістер, поляктар, жапондар, корейлер, еврейлер және басқа да ұлт өкілдері болды. Бұл ұлт өкілдерін облыс халқы жылы қабылдап, азық-түлікпен, баспанамен қамтамасыз етіп, заводтар мен фабрикаларға жұмысқа орналастырды. Сол соғыс жылдарында 1941 жылдың аяғында сырттан келген 20 мың адамның 7223-і еңбекке орналастырылды. Қызылорда қаласында Москваның Парижская коммуна аяқ киім фабрикасының бірқатар жабдықтарын орналастыру кезінде аяқ киім фабрикасы ұйымдастырылды. Мұнда күніне 2400 дана аяқ киім тігілді. Облыс аумағында орналастырылған үш консерві зауыты балық өңдеу өндірісіне кешендік сипат берді. Механикалық және электротехникалық зауыттар шын мәнінде қорғаныс өндірісінің негізін қалады. Осылайша көшіп келіп орналастырылған кәсіпорындар облыстың өндірістік техникалық негізін қалады. 1943 жылы мынау Мәскеуден көшірілген, мынау сол кездегі аяқ киім саласының флагманы атанған Париж коммунасы деп аталатын фабриканың негізінде жасақталды. Бұл үлкен фабрика болды. 90% әйелдер жұмыс жасады. Олардың ішінде озат жұмысшылар болды. Түрлі-түрлі, енді алғашқыда бір ғана ассортимент болды. Яғни резеңке табанды сандалеткілер шығарды бұл аяқ киім фабрикасы. Кейіннен допельді желімдеу әдісімен допельді аяқ киімдер шығарды. Соның нәтижесінде түрлі балалар әлемі дүкеніне сату көрмесі өткізіліп, сұранысқа, үлкен сұранысқа ие болды. Кейін жер-жерден алдыңғы жылдары, 65-ші жылдары фабрика хромды Жамбыл хром зауытынан алды. Тауарды сонымен бірге Орал былғары комбинаттарынан тауарды жеткізіп отырды осы Қызылордаға. Енді мынау алғашқы жылдары қолмен жұмыс жасалды. Электростанциясының осы аяқ киім фабрикасында электростанциясының жоқтығына байланысты барлық жұмыс қолмен атқарылды. Кейіннен түрлі машинкалар сатып алынды. Тіпті аяқ киімді айналдырып тігу машинкасы, түрлі қолды ауыстыратын, қол жұмысын ауыстыратын машинкалар сатып алынды. Тағы жұмыс күші көбейді. Сол жылдарында өнеркәсіп салалары қысқарудың орнына керісінше кеңейе түсті. Егер 1940 жылы облыста металл өндірісінің жалпы үлесі 22.7% болса, көрсеткіш соғыс жылдарында 39%-ға, тігін бұйымдарының үлесі 3.6%-дан 5.7%-ға жетті. 1942 жылдың сәуірінде Арал балықшылары Қазақ СССР-нің барлық балықшыларына үндеу тастады. Онда әрбір балықшы күніне теңіз бен көлден 40 килограммнан балық аулауға, сөйтіп жылдық тапсырманы 25 желтоқсанда орындап шығуға шақырды. Бастаманы Каспи, Балқаштың, бүкіл республиканың балықшылары қызу қолдады. Осының нәтижесінде 1942 жылы Арал теңізінің аймағынан 153.5 мың центнер балық ауланды. Отан соғысының алғашқы күндерінен-ақ облысымыздың мектеп оқушылары майдандағы кеңес жауынгерлеріне көмек көрсетті. Олар еңбек даласында жауынгерлерге жылын киім жинауда, асық өткізуде белсенділік танытты. Ертеден кешке дейін қараңғы түн құшағында олар егін орды, жер жыртты. Санокта тұрып оқ жонды, бомба жасады. Жауынгерлер үшін жылы киім жинастырды. Тылдағы ауыр еңбекпен балғын ұрпақтың бұғанасы тез бекіді. Жеткіншектер жеңіске үлес қосуға бар күштерін салды. Бұл түгіндерді
Тимушлар командасы жақсы жұмыс істеді. 1942-жылы Қызылордалық мектеп оқушыларының ерен еңбегімен егін мал азығы сұрапсыз жинап алынды. Мұндай жұмысқа қала мектептерімен бірге облыс бойынша 9332 комсомол, 13000 пионер және барлық мектеп оқушылары қатысты. Соғыс жылдарында кеңес жауынгерлері заманға лайық қару-жарақпен қамтамасыз етілу керек болды. Ол үшін медал қорын көп өндіруге тура келді. Қала мектебінің оқушылары бұл іске бір кісідей жұмыла кірісіп 60 тонна метал сынықтарын жинады. 1942-43 жылда қорытындысы бойынша оқушылар егіс даласындағы патриоттық қозғалысында үлкен жауапкершілікпен 11000 мектеп оқушысы және 1475 мұғалім облыстың колхоздарында еңбек етті. Жыл бойы еңбек қорытындысында 14232 гектар жерден өнім жиналды. 686 гектар жерден шөп орылып, отанымыз қорғаныс қорына қайтты.